Баға бақылауға бағынбай тұр өңірде қарақұмық 40 қабат сүт өнімдерінің құны біраз қымбаттаған. Әлеуметтік азық-түлік тауарларын шекті бағадан асырып отырған Текелі қаласы, Талғар, Қарасай, Сарқан аудандары. Бұл туралы бүгін Жетісу медиа ақпараттық алаңында айтылды. Мониторинг тобы өкілдері сауда нүктелеріндегі қазіргі ахуалды таныстырды. Алматы облысы аграрлы аймақ, 19 түрлі әлеуметтік азық-түліктің 16-сы біздің өңірде өндіріледі. Тек қарақұмық, күнбағыс майы мен тұз сырттан жеткізіледі. Экспорттық тауар болған соң ба, қазір сөрелерде қарақұмық құны келісі 500 теңгеден асып тұр. Өсім Текелі қаласы мен Кеген, Қаратал, Ақсу аудандарында анықталып отыр. Егер оптовый туо болса, мысалы да қымбат бағаменен өткізсе, сол қымбат бағаменен өткізген оптовый поставщикті біз антимонопольный комитетке беріп, одан кейін соларға шара қолданылады. Алғашқы қажеттілік ас атасында да қымбатшылық бар. Қазіргі күні Алагөл, Ескелді аудандарында бір бөлке нан 170 теңгеден саудалануда. Қант, картоп бағасы 45,7%-ға өскен. Негізсіз қымбатшылыққа байланысты мониторинг тобы жеке кәсіпкерлікке шара қолданылатынын жеткізді. Мұнымен қоса көктемге дейін тұрақтандыру қорында азық жеткілікті. Бүгінге 1330 тонна өнім сақталып тұр, қымбатшылыққа негіз жоқ деді. Мына қайта өндіру саласында мына ет өндіру, сүт өндіру, сол сияқты қаймақ өндіру мәселелері төмендеп кетті. Жалпы мал шаруашылықты дамыту бойынша былтыр, яғни 21 жылы жалпы бюджеттен, республикалық жергілікті бюджеттен 15 миллиардтан астам ақша бөлінді, төлінді. Биыл 22 жылға осы салаға 17,5 миллиард теңге жоспарлады. Облыс тұрғындары тұрақтандыру қоры өнімін Тоймарт желісінде жерұйық коммуналдық базарынан тұтына алады. Өткен жылы бағаны тұрақтандырудың екінші механизмі іске қосылған болатын. Осы мақсатқа 4,6 миллиард теңге бөлінді. Бүгінде оның 3 миллиард теңгесі игерілді. 20 субъекті мен 12 ірі тауар өндірушіге жылдық 0,1% жеңілдікпен несие берілген. Бұл жалпы облыста азық-түлік бағасын шеттен тыс көтермеуге негізделген. Камшат Мухамеджан, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Талдықорған.